Өткен тәулікте ауа райының күрт бұзылуына байланысты барлық бағытта жол жабылып, көліктер тұралап қалды. Төтенше жағдай мамандары апаттық құтқару жұмыстарын жүргізді. 500-ден аса адам қауіпсіз жерге көшірілген. Соңғы күндері Ақтөбе боран мен көктайғақ салдарынан тас жолдар жабылып, көлік кептелісі көбейді. Барлығы 2000-ға жуық көлік далада тұрып қалды. Ондағы жолаушылар жылыту бекеттеріне жеткізіліп, ыстық тамақпен қамтылған. Ақтөбе облысының 7 ауданының аумағында ауа райының нашарлауына және жолдың жабылуына байланысты елді мекендерден шығатын автокөліктердің автожолдарда жинағы орын алды. Барлығы 596 жеңіл автокөлік, 1339 жүк автокөлігі, 23 жолаушылар автобусы. Жергілікті атқару органдарымен бірлесіп жиналған орындардан 520 адам эвакуацияланды. Оның ішінде 7 бала эвакуацияланған азаматтар жылыту пункттеріне орналастырылды. Эвакуацияланғандар қатарында шетел азаматтары да бар. Сондай-ақ қар құрсауында қалған көліктерден 13 адам құтқарылды. Дер кезінде жүкті келіншек те аудан орталығына жеткізілді. Айтекебе ауданында 4 жолаушылар автобусынан 110 Өзбекстан азаматы, 110 Таджикстан азаматы және 4 жүргізуші ретінде 4 Қазақстан азаматы эвакуацияланды жылыту пунктіне дейін. Ал Мұғалжар ауданында Ақтөбе қаласынан шыққан треко жол талғамайтын көлігінің көмегімен аудандық ауруханаға дейін аяғы ауыр азаматша жеткізілді. Айта өтсек, облыс аумағында 114 жылыту бекеті жұмыс істейді. Төтеншіліктер жолға шығар алдында ескерту хабарламаларға назар аударуға шақырады. Назерке өтеген, Жансай Әбдікәрім, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.